Қостанайда үкіметтік емес ұйым жобаларының қоғамдық тыңдалымы өтті. Онда жыл ішінде атқарылған жұмыстардың қорытындысы шығарылып, байқау нәтижесінде анықталған үздік 10 қоғамдық ұйым өкілдері марапатталды. Жиынға қатысып қайтқан тілшіміздің репортажы. Қостанай облысында мыңға тарта үкіметтік емес ұйым тіркелген, соның шамамен 600-700-і белсенді жұмыс істейді және жыл санап олардың қатары көбейіп келеді. Соңғы 2 жылдың ішінде 24 үкіметтік емес ұйым тіркелді. Жаңа бағыттар пайда болып жатыр. Мысалы, бұрын қалада бір ғана мүгедектер қоғамы болса, қазір ортақ мүддеге біріккен жеке ұйымдар көп. Бұл белгілі бір топтың өздеріне қатысты көкейтесті, ауқымды мәселелерді тез шешуге ықпал етеді. Биыл ашылған үкіметтік емес ұйымдардың бірі өзгерістердің көшбасшылары деп аталады. Олар жастарды, тіпті мектеп оқушыларын кәсіби игеріп, өндіріспен айналысуға баулиды. Осы ұйымның көмегімен 5 адам грант жеңіп алып, жекесін ашқан. Біз жастарға аздан бастауды үйретеміз, дейді қоғамдық ұйым өкілдері. Үлкен ақша керек. Біз соларды ақындап түсіріп көрсеттік. 200 мың теңге ол да бір ақша. Қадамдап, сонда ғана жеңіске жетеді. Бірден көп нагрузка алуға болмайды деп, соған үйрету керек деп өзім ойлаймын. Қостанай облысы қоғамдық даму басқармасының басшысы Марат Шырқабаев жылдан жылға мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс ұлғайып, жаңа жобалар қолға алынып жатқандығын атап өтті. Биыл біздің басқарма 8 жобаны жүзеге асырды. Оның жалпы құны 41 миллион 500 мың теңге. Жеке бір жобаларға қаржы бөлгенде оның халық үшін маңыздылығын аса мән береміз. Келешекте мемлекеттік тапсырысты құрағанда қазіргі уақыт талабына қаншалықты сай келетіндігі ескеріледі. Жиын соңында дәстүрлі байқау қорытындысы шығарылып, үздік 10 үкіметтік емес ұйым өкілдеріне бағалы сыйлықтар табыс етілді. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, Хабар 24.